Солтүстік Қазақстан облысындағы Қызылжар ауданындағы 7 елді мекеннің тұрғындары ауыз судың азабын тартып отыр. Оларға таза су басқа жақтан көлікпен тасымалданып беріледі. Жалпы аудан тұрғындарының 20% орталық су торабының игілігін көре алмай келеді. Сонымен қатар ауданда мемлекеттік бағдарлама бойынша тұрғын үй құрылысы да жүргізілмеген. Бұл туралы тұрғындар алдында есеп берген аудан әкімі Болат Жұмабеков мәлімдеді. Қазір аймақта олқылықтардың орнын толтыру бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Әсіресе алға кәсіпкерлікті дамыту, мал санын көбейту мақсаты қойылған. Сондай-ақ индустрияландыру картасы аясында 3 инновациялық жоба қолға алынды. Ауылдық жерлерде су тарату жүйесін дамытуға республикалық және жергілікті бюджеттен 636 миллион теңге бөлінді. 9 елді мекенде 2014 жылы жұмыстар басталды. Биыл аяқталады. Бұдан басқа бірнеше нысанға әзірленген жобалық сметалық құжаттар әзірленді. Оларды да біртіндеп жүзеге асыратын боламыз. Малдар жылдан жылға азайып барады. Мысалы, осы Бескілді бұрын жазғы жайылымға 3 табын мал шығушы еді, 3 жерден, а қазір 1 табынға әзір жерленді.